Шатыр орталығы жабындық материалдар зауыты Северсталь комбинатының металынан жасалған каскад метал жабындысы. Профлист, сайтинг, суағар жүйелерін өндіреді және сатады. Сонымен қатар Қазақстанда балымасы жоқ. Нағыз жабындық дизайнмен жасалған Андалузия метал жабындысын өндіреді. Нысанаға бару, өлшеу, есептеу, жеткізу ақысыз. Несиеге алу мүмкіндігі бар. Қала бойынша ең төмен баға бізде. Біздің мекенжайымыз оңтүстік батыс ауданы 103-ші участок. Табыс базарының қасында. Телефон 947-500. Ақтөбедегі террорлық актке 3 жыл толды. Әскерилер әріптестерін еске алды. Ұстаздар жазғы каникулдарын шипажайларда өткізеді. Бүгін қаланың 150 жылдық мерейтойына орай 150 мұғалімге жолдамалар сыйланды. Мен полиция боламын, балалар тәртіп сақшыларының қызметімен танысты. Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері. Эфирде тәулік ақпаратты бағдарламасының қорытынды жаңалықтары. Студияда Гүлбаршын Ақатова. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Серікбай Қажы Ораз қазақстандықтарды айт мерекесімен құттықтады. Айт сөзі мерекелеу, хал сұрасу, бір-бірін қуанту, қуанышқа топталу, қарымта деген мағыналарды білдіреді. Алла Тағала барша отбасына берекетін жаудырып, қасиетті Рамазан айында ыждағаттылық пен ауыз бекіткен жамағаттың қуанышын арттырғай делінген бас мүфтидің құттықтауында. Сондай-ақ Серікбай Қажы Ораз оразы жабырқаған жанды демеп, қарияларды қуанышқа бөліп, көмекке мұқтаж адамның алғысы мен батасын алу, ол да сауапты амалдың бір екенін атап айтты. Бүгін мешіттерде айт намазы оқылып, үш күндік мерекені тойлау басталды. Ақтөбеде соңғы лаңкестік оқиғаның болғанына бүгін 3 жыл толды. 2016 жылы 5 маусым күні белгісіз 13 адам алдымен қару жарақ дүкендеріне шабуыл жасап, кейін номер 66-та 55 әскери бөліміне басып кірді. Қарулы қақтығыс кезінде әскери бөлімнің 3 қызметкері көз жұмды. Бүгін ерлікпен қаза тапқан жауынгерлерді еске алып, қақтығысқа қатысқан батырлар естеліктерімен бөлісті. Бүгін ораза айт мерекесінің алғашқы күні, ал 3 жыл бұрын Рамазан айы басталған күні белгісіз адамдар алдымен шаһардағы қару-жарақ дүкендеріне шабуыл жасап, кейін номер 66-та 55 әскери бөлімін басып кірді. Қанды қырған террорлық акт деп танылып, қауіпсіздіктің қызыл деңгейі өңірде бір апта бойы сақталды. 7 адам қаза тапты. Қарапайым тұрғындар да бар арасында. 9 маусымда ұлттық аза тұту күні жарияланды. Елде ту төмен түсіріліп, лаңкестік оқиға кезінде қаза болғандарды еске алу шара өтті. Ақтөбеде антитеррорлық штаб құрылып, барлық күштік құрылым күшейтілген тәртіпте жұмысқа көшті. Ақтөбедегі қауіпсіздіктің қызыл деңгейі 12 маусым күні сарыға ауыстырылды. Сол кезде Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары генерал-майор Нұрғали Білісбеков лаңкестер қару иеленгеннен кейін түзеу мекемелеріне және жекелеген мемлекеттік органдарға шабуылдауды жоспарлаған деп мәлімдеді. Лаңкестер ұсталып, кейін сотталды. Қаза болғандар да бар. Ақтөбеліктер ұйқысыз өткен 10 күнді естеріне алғылар келмейді. Дегенмен содан кейін қауіпсіздік деңгейінің жақсарған. Жақсы, тыныш қой. Да, было. Есімде, ол күндері естен шығару мүмкін емес қой. Тыныштық болғаны жақсы елде. Террорлық акт болғаннан кейін соңғы 3 жылда қауіпсіздік күшейтілді. Тәртіп сақшыларымыз тұрғындардың тыныштығын ойлап жүр қой. Мәселе біраз шешілген секілді. Не знаю, у нас всегда безопасно было. Қауіпсіздік елде бұрыннан да жақсы ғой, бірақ сол кезде күтпеген жағдай болды. Ол күндері қатты қорықтық. Меніңше әскерилер барлық жағдайға әрқашан дайын болу керек. Ұлттық гвардияның номер 66-та 55 әскери бөліміне шабуыл кезінде лаңкестерге әскери қызметкерлер тойтарыс берді. Соңғы оғы қалғанша атысып, ерлікпен қаза тапқандар қатарында. Келісімшарт бойынша жұмыс істеп жүрген әскери қызметкер Берікқалиев, майор Даниэл Майлыбаев, қатардағы жауынгер Досбол Сапаров бар. Бүгін ерлікпен қаза тапқан жауынгерлерді еске алып, қақтығысқа қатысқан батырлар естеліктермен бөлісті. Номер 66-та 55 әскери бөлімінің қызметкерлері бұл күнді батырлар күні деп жариялаған. Әскерилер әріптестерінің рухына тағзым етті. Бүгінгі шараға теракт кезінде ерлік көрсеткен 5 әскери қызметкер шақырылған. Арасында қақтығыс кезінде жараланған жауынгерлерге медициналық көмек көрсеткен медбике де бар. Из контекста, если из определения взять,
Отан сүйгішті қасық қаны қалғанша елін қорғау. Біздің жігіттер елді тұрғындарды қорғау үшін осында ерлікке барды. Олар қашпады, ланкестерге тойтарыс бере білді. Бұл оқиғаға 3 жыл толды. Батырлар күні деп жариялаймыз. Себебі 5-ші маусымда әскери қызметкерлеріміз батылдық, ерлік танытты. Біз мәңгі мақтан етеміз. Ақтөбелік Сатыбай Рахметов осы әскери бөлімде 10 жылдан астам уақыттан бері қызметте. Қарулы қақтығыс кезінде жараланған жолдастарына көмектескен. Шабуыл деген дабылды естіп, бойдағы қорқынышты жеңдік дейді. Себебі ойлануға уақыт болмаған. Қару жара қоймасына ланкестердің жетуіне жол бермеу керек. Өзі үш жерден жараланған. Жарақат алдым. Үш жерден жарақат алдым. Қазір денсаулығым жақсы, шүкір бәрі. Осы Қазақстан еліміздің әрбір азаматы елімізді тыныштығын сақтау керек. Осы бізде әскери қызмет өтеп жатқан сарбаздарға әрдайым ақылымызды айтып отырамыз. Ең бастысы еліміздің патриоты болу керек. Ел үшін әрбір сарбаз бәріне дайын. Бүгін еске алу рәсіміне жиналған батырлар қатардағы жауынгерлерге жұрттың үрейін ұшырған күндерден естеліктер айтты. Ендігі міндеттері батырлар күні деп жарияланған 5-ші маусым сайын оққа ұшқан әріптестерін еске алып, ерліктерін мақтан ету. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ақтөбенің 150 жылдық мерейтойына орай бүгін 150 ұстаз сыйлық алды. 9 білім қызметкері еңбек ардагері медалімен қалған мұғалімдерге шипажайларға жолдамалар берілді. Ұстаз мерейі кәсіподақ жеміс атты салтанатты шарада биыл алғаш рет Мәртөк ауданындағы панто сауықтыру шипажайында демалуға 66 жолдама сыйланды. 5 жас мұғалім Алматы облысының Жетісу өңірінде жазғы лагерьде тынығып қайтпақ. Бүгін биылғы оқу жылының қорытындысы бойынша үлгілі жұмыс жасаған бір топ ұстаздарға шипажайларда тегін демалу жолдамалары үлестірілді. Қазақстандық салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ одағының Ақтөбе облыстық ұйымы қоғамдық бірлестігі сүйікті қаламыздың 150 жылдық мерейтойына орай 150 жолдаманы еңбек өтілі жоғары мұғалімдер мен түрлі сайыстардың жеңімпаздарына жас ұстаздарға берді. 30 жылдан аса білім ошақтарында еңбек етіп келе жатқан 5 қызметкер облыстық кәсіподақ есебінен шипажайларда демалады. Мынау мұғалімдердің жаз айларында жақсы демалып, жақсы демалып келіп, оқу жылында жақсы жетістіктерге жетуіне септігін тигізіп, осындай жұмыстар жасайды. Менің өзім де бүгінгі күнге 42 жылға жұмыстар жасап тұрмын. Осы еңбегімді бағалап, біздің салалық кәсіподақ ұйымы, облыстық кәсіподақ ұйымы еңбегімді бағалап, еңбек ардагері медаліне ұсынып отыр, соны тапсыр алайын деп отырмын. Сондықтан мен мұнда әріптестеріме, мынау қоғамдық бірлестіктерге рахметімді айтып отырып, осы жақсы жетістіктер әрқашан жалғасын таба берсін, мұғалімдеріміздің абырой мәртебесі өсе берсін. Осындай шаралар мұғалімдер үшін жасала берсін, соны қолдаймыз, қуаттаймыз. 51 үздік ұстаз жазғы каникул кезінде Бурабай өңірінде тынығып қайтпақ. Ақтау қаласында Каспий теңізінің жағалауында 31 білім қызметкері Алматы облысының Жетісу өңірінде өтетін жас...